Бақытты отбасы деген не өзі? Деп сұрайды адамдар көп осы ойды. Бақытты отбасы бұл лего секілді. Ал лего ешқашан құрастырылып берілмейді. Енді легоны құрастыруда екі маңызды элемент қажет. Ол инструкция және тәжірибе. Инструкцияны дұрыс түсіну үшін білім керек. Ал білімді кітаптен, тренинг, семинар немесе ұстаздан алуға болады. Ал тәжірибе ол қателіктерден құралады. Қателіктердің жиынтығынан құралады. Сол себепті бастапқы уақытта қателіктер болады ерлі-зайыптыларда және ол норма. Сол қателіктердің нәтижесінде тәжірибе құрастырылады. Плюс инструкция мінеке бұл бақытты отбасы. Кейбір отбасыларға орташа есеппен 7-8 жыл керек. Кейбірлерге оған дейін де уақыт жетеді, кейбірлерге одан кейін де уақыт жетеді. Бірақ бақытты отбасы ешқашан дайын берілмейді. Оны екі жұп құрастырады. Инструкцияны қолданады, тәжірибе жинайды. Ізгі ниетпен Алмас Ақын, сізден лайк, репост, бізден сапалы контент. Йоу!